Әр сәттің қадірін ұғындырған уақыт шіркін тамылжыған маусым айында тәмамдауға жақын. Төл арнаның тікелей эфирінде жағымды жаңалықты қалт жібермейтін ақпаратты танымдық. Қайырлы күн, Қызылорда бағдарламасы, армысыз көрермен. Эфир тізгінінде мен Әсия Нұрлыбаева және біздің шығармашылық топ. Журналистің жегені жантақ, арқалағаны алтын. Журналист қоғамдағы дертті қаламмен емдейтін дәрігер. Журналистика жол үстіндегі әдебиет. Я, мен журналистика саласына әріптестеріме қатысты қанатты сөздерді бекер айтып отырған жоқ. Өйткені күнтізбедегі бүгінгі күн байланыс және ақпарат қызметкерлерінің төл мерекесі. Ұшқыр қаламдарын сермеп, микрофон ұстаған, ақпарат айнында елеулі еңбек етіп жүрген барша журналистер қауымын айтулы мерекемен шығармашылық ұжымның атынан шын жүректен құттықтаймыз. Жаңалықтың жаршысы, жақсылықтың хабаршысы болып, қоғамдық ахуалдың алғы шебінде жүретін айрықша кәсіп иелерінің қызметі қадірлі де құрметті. Ендеше қаламдарыңыз қуатты, әр күндеріңіз шуақты болғай деген ізгі тілекпен мерекелік хабарымызды бастаймыз. Жолданар әсем ән тек сіздер үшін қабыл алыңыздар.
Тікелей эфирдегі хабарымызды одан әр жалғастырамыз. Қазақ журналистикасы тамырын тереңнен тартқан, мыңдаған бұтағы бар, жапырағы жайқалған алып бәйтерек іспетті. Оның қалыптасуы, бүгінгідей жаһандық бәсекеге қабілетті болуы жүріп өткен жолының сындарлығымен байланысты. Оның ішінде сыр журналистикасының орны қашанда ерек. Қай кезеңде болмасын, бұқара мен биліктің арасына дәнекер болып, тың дерек көздерімен жаңалықтарды жеткізіп, барша жұртты ақпаратпен қамтуда тілшілер қауымының алар орны айрықша. Өткені өңіріміздің әлеуметтік-экономикалық дамуы, күнделікті болып жатқан жаңалықтар мен оқиғалар, өзгерістер осы ақпарат құралдары арқылы елге жетеді. Демек, аймақтағы ақпарат құралдарының сөзі қоғамдық пікір қалыптастырудың темірқазығы десек артық айтқандық емес. Журналистика қоғам өмірінің барлық маңызды салаларын қамтитын оң өзгерістер мен тың жаңалықтардың жаршысы. Бұқара мен билікті бір арнаға тоғыстыра алатын алып күш төртінші билік өкілдері. Уақыт пен кеңістіктің көкжиегі тоғысқан кезеңде бұқаралық ақпарат құралдарының алар орны орасан. Өңір халқының кешесі мен бүгінін дәріптеп, тыңдарман мен оқырманның назарын өзіне аударған сыр журналистикасы Қызылорда жұртшылығына ғана емес, еліміздің түкпір-түкпіріне хабар таратады. Қазіргі таңда өңірімізде облыстық және қалалық телеарна, 117 газет журнал, 9 интернет сайты жұмыс жасауда. Қос байрақты басылым сыр бойының рухани, мәдени ошағы іспеттес. Аталған ата басылымдар еліміздегі көзқарақты оқырман қауымға етене таныс. Уақыт көшінде қос басылым елдің сөзін сөйледі. Атқарушы билік пен халық арасындағы дәнекер болды. Сан ұрпақты тәрбиелеп, сыр елінің сенімді рухани серігіне айналды. Сондай-ақ, өңірімізде электронды және баспадағы ақпарат құралдарының интернеттегі веб-нұсқаларда жұмыс жасап жатыр. Облыстық сыр бойы, Кызылординский вести, Ақмешіт жастары, Ақмешіт апталығы, Ақмешіт ақшамы, халық тіл сақшысы, ұстаз мәртебесі, тіл мерейі, ел тілегі, ақпарат кейзет, кәсіпкер келбеті, аудандық толқын, қазалы, қармақшы таңы, жалағаш жаршысы, тіршілік тынысы, өскен өңір, жаңақорған тынысы газеттері және әлімсақ журналы мүмкіндігі зор жаңа медиатехнологияның алғашқы қарлығаштары ретінде ғаламтор кеңістігінде өз аудиторияларын қалыптастырып үлгерді. Ал Қызылорда Ньюс кейзет, Алаш Информ кейзет, Сихун Инфо, Қондыз, Азаттық Ньюс, Дегдар Ньюс және Опен Ньюс сайттары өңіріміздегі өзекті мәселелерді дер кезінде көтеріп, қоғамның ақпараттық мәдениетін жоғарлатуға атсалысуда. Аймақ айнасы, Қызылорда телеарнасы 30 жылдан астам уақыт үздіксіз ақпарат таратып келеді. Сырдың көк сандығы бақ кеңістігінде саяси, әлеуметтік, мәдени құндылықтар мен дәстүрлерді уағыздаушы құнды құралға айналды. Сондай-ақ қаланың тыныс-тіршілігіндегі өзекті жаңалықтар таратуда Қоғам ТВ телеарнасының да алар орны ерек. Аталмыш арна 23 жылдан бері сыр елінің телекөрермендері үшін қалтқысыз қызмет етуде. Тәуелсіздікпен бірге сыр журналистикасының жаңа тынысы ашылды. Аймақтық журналистиканың дамуы жолында алдыңғы буын ұстаздардың еңбегі зор. Қалқабай Абенов, Нұрділда Уәлиев, Жақсылық Бекқожаев, Оразбек Мақсұтұлы, Жақсылық Рахматтулла сынды телевизия және баспасөз саласының корифейлері сыр бойы тілшілер қауымының үлкен шоғырын қалыптастырды. Сыр өңірі, ұлтжанды, мемлекетшіл, халықшыл телеарналар мен газеттердің алтын ұстаханасы. Осы өңірдің жылдар бойы қалыптасқан шығармашылық мектебінен мыңдаған журналистер түлеп ұшты. Бүгінде олардың әрісі шетелде, берісі Алматы мен Нұр-Сұлтанда, сондай-ақ өз өлкемізде абыройлы қызмет атқарып жүр. Облыстық баспасөз құралдары халық рухын көтеретін, ұлт намысын жанитын қуатты құралға айналды. Олар өзінің басты миссиясынан, елжандылықтан, отан сүйгіштік ұстанымынан ешқашан да айныған емес. Журналистердің елге жанашырлығы қиын-қыстау кезеңде анық байқалды. Қаңтар оқиғасы кезінде қалам ұстаған қауым құқық қорғау қызметкерлерімен бірге аянбай еңбек етті. Журналистің қаруы факт, міндеті көрерменге шынайы ақпаратты жеткізу. Осы мақсатта олар аптаның 7 күнінде 24 сағатында аймақтың әр тарапынан табылуға әзір. Себебі олар мылтықсыз майданның хас жауынгерлері. Маусым айында ақпарат айдынында құлаштай жүзіп, жүктеген міндетті мінсіз атқарып келе жатқан төртінші билік өкілдерінің еңбегі бағаланады. Жылда мәрі айшықты ақпараттар мен жаңалықтың жарысы болып жүрген ойы ұшқыр, қаламы қарымды журналистерді төл мерекелерімен құттықтаймыз. Кәсіптеріңізге өрлеу, шығармашылықтарыңызға шалқар шабыт, еңбектеріңізге
табыс тілейміз. Аймағымыздың қосайнасы Қызылорда облыстық телеарнасы мен Қызылорда қоғамдық телеарнасының сыр журналистикасындағы орны ерек. Телекөрерменге үздіксіз хабар таратуда жаңашылдық пен сапаға, жылдамдық пен мазмұнға сай қызмет жасайтын сырдың көк сандығы әлеуметтің әлеуетін халықтың жай-күйі мен жағымды жаңалықтарын дер кезінде жеткізуші маңызды құралға айналды. Бүгінде қос телеарнаның ақпарат майданында тілшілікті тіршілігіне айналдырған жас жауынгерлер қосын қалыптасып келеді. Қазір біздің төрімізге Қызылорда облыстық телеарнасының арнаулы тілшісі Мақсат Кәрбай мен Қызылорда қоғамдық телеарнасының редакторы Нұрдәулет Қалабеков келіп жайғасты. Мереке қарсаңында әріптестерімізді құттықтап, жылы лебіздеріңізді жолдаймын десеңіздер, мархабат, тікелей эфир телефоны экранның төменгі жағында көрсетулі. Хабарласыңыздар, сіздердің қоңырауларыңызды күтетін боламыз. Студиямызға қош келдіңіздер, жігіттер. Бүгінгі кәсіби мереке құтты болсын. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Рахмет. Мерекелік леп сезілуде ме? Сезіліп жатыр, бірақ десе де бірінші кезекте мерекемен құттықтағым келеді. Әркез осылай абырой биігінде бола берейік деген тілегімді білдіргім келеді. Мереке сезіліп жатыр, бірақ... Әлде күнделікті күйбең тірлікпен журналистің жұмысы белгілі ғой? Ұмытылып қалып жатқан жоқ па мереке? Ұмытылып қалады, расын айту керек. Өйткені шығатын жаңалығың бар, өзге хабарларың бар, барлығын жасау керек. Ешкім сенің орныңа жасап бермейді. Десе де мерекенің аты мереке, сезілетін жерінде өз сезіліп жатыр. Тамаша. Енді күні кеше ғана сіздер Қазақстан Республикасының журналистер одағының мүшесі болдыңыздар. Су жаңа одақтың мүшесі десем де болады. Құтты болсын. Кеуделеріңіздегі төс белгілеріңіз де жарқырай берсін. Осындай төс белгі жаңалықтарыңыз молынан болсын деймін. Негізінен енді журналистер одағына кім-кім болсын мүше бола алмайды. Мұның жүктейтін жауапкершілігі де талабы да жоғары. Ал сіздер үшін бұл одаққа мүшелік ету қаншалықты құрметті, қаншалықты маңызды? Мақсат? Енді журналист жаңа айтып жатыр ғой, бұл жалпақ әлемді жалпағынан басып, өзі жеке дара болсын, халыққа өз білмеген нәрсені үйретіп, қасқырды аяқ асыраса, журналист қалам асырайды деп жатады, осы бір қаламын тербеп, қоғамда болып жатқан өзекті мәселелердің бәрін дер кезінде діттеген жеріне жеткізе білу, бұл үлкен өнер. Ал енді бір жеке дара журналист болып, өз сара жолында қалыптастыру бұл бөлек әңгіме, ал енді топпен осы бір үлкен одақтың құрамында жүріп, енді бір тек жеке дара өзінің ғана емес, бүкіл одақтың жауапкершілігін арқалағаннан кейін бұл енді үлкен іс деп ойлаймын. Сонан кейін алдағы уақытта енді барымыз салатын боламыз. Енді одаққа кіргеніміз кеше ғана болса да, баянды болашақтың иесі боламыз деген үлкен сенімдеміз. Сол себепті де алдағы уақытта осы бір үлкен журналистика дейтін жауапкершілігі мол саланың жүгін арқалауға дайынбыз. Және алдағы уақытта да сара жолымызды қалыптастыруға барынша тырысатын боламыз. Тамашалайым дегендеріңізге жетіңіздер. Негізінен журналистикаға кез келген адам келе бермейді. Өйткені мұның артылар жауапкершілігі де жоғары, талабы да зор. Енді сіздердің осы салаға келгендеріңіз маған қызық болып отыр. Журналистика саласы, оның ішінде телевизия саласына кім-кімде былай аяқ баса бермейді. Батыл болу керек, шыншыл болу керек деген сияқты. Енді Нұрдәулет, сізді сөзге тартайыншы, жалпы журналистика саласына, оның ішінде осы телевизияға қалай келдіңіз? Жалпы менің журналистика саласына келудегі тарихым бөлек. Негізімен қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалім мамандығын тәмамдағам. Бірақ мұғалім болып жұмыс істеп көрмеппін. Білмеймін, жігерім жетпеді ме. Бірақ дін саласына қатысты мекемеде жұмыс істедім 2 жыл оңай. Кейін арнайы шақыртумен, осы аға әріптесімнің шақыртумен келіп, журналистика саласына өзім бағымды сынап көрдім. Расымен өзіңіз айтқандай оңай емес. Үлкен жауапкершілік бар, үлкен сенім бар. Бір жағыңнан өзі қос қанатың ғой. Бір жағында елің тұрады, мемлекетің, екінші жағында халқың тұрады. Сол екі ортада жанып кетпей, құламай, сынбай абыроймен жүру бұл өте үлкен ауыр жол екен. Айтып жатады ғой жаңағы қазақта сөз бар, қыздың жолы жіңішке, ұлдың жолы ұлы жол деп. Ол екі жолдың да өзіндік ерекшелігі болатын болса, өзіндік бір өзгешелігі болатын болса, бұл журналистика саласының сара жолы қалыптасқан. Өте ауыр, жауапкершілік керек, әркез
ешкімді ренжітпейтіндей, арбаны сындырмайтындай, өгізді өлтірмейтіндей қалыпта өмір сүре білуің керек. Толықтай келсем. Енді мақсатты да сөзге тартайық. Негізінен мақсатты күнделікті осы студияда менің орнымда көріп үйреніп қалған. Енді бүгінгі күні мақсатты қонағымыз ретінде шақырып отырмыз. Енді жаста болса мақсат өзіндік ойы, өзіндік стилі қалыптасқан әріптесіміз. Жалпы мақсаттың осы телеарна табалдырығын аттағаннан бастап, қалай өсіп, қалай осы жолда өзінің шығармашылығын көрсетіп келе жатқанына куә болып келе жатырмыз. Енді мақсат негізінен бұл салаға сіздің де келуіңіз жай емес, иә? Сіздің бала күнгі арманыңыз ба, әлде тағдырдың тосын сыйы ма? Енді пікіріңізге үлкен рахмет. Менің де бұл жолға журналистика саласына келуім өте қызық. Енді мектеп оқып жүрген кезде ғой, 8-ші сыныптамыз. Сол кезде адам өзі бір бозбала шаққан, бір үлкен өмірге қадам баса бастағанда, енді үлкен сыныптарға бара бастағанда бір өзгеше ойлау қабілеті пайда болады. Сол кезде енді өзім болашағымды елестетіп көрдім. Енді ол кезде бала көзбен елестеткеннің өзінде мен ертең осындай болсам, құрылысшы болсам қалай болам, мүмкін дәрігер болсам қалай болам деген секілді. Сол кезде барлық салада өзімді елестетіп көрдім, бірақ енді өзім бір ауыр жұмысқа, қара жұмысқа жоқпын, құрылысшы бола алмаймын. Және бір адамның бір денесіне енді батырып та көре алмаймын. Сол себепті бір бұл жерде менің жаныма жақыны ең бір халыққа ақпарат тарату және осы қоғамның бір ойын қалыптастыру, пікір қалыптастыру деген секілді. Және бұған дейін де жоғары оқу орнында жұмыс оқып жүргенде түрлі жұмыс істеп көрдім. Бұл енді менің өмірімдегі осы бір журналистикаға келуімдегі ең шешуші сәттердің бірі деп айта аламын. Өйткені студент шақта енді адам не жұмыс істемейді, нәпақа табу үшін барлығына барады. Сол себепті қара жұмыста істедік, тіпті басқа салада да көрдік, спорт саласында да жүрдік. Бірақ жаныма жақыны журналистика екен десеңші. Ең жақыныма, жаныма жақыны осы журналистика болды. Және мен барлық енді табыс көзімді әкеліп отырған жұмыстардың өзін қиып тастап осы бір жұмысқа келдім. Енді бұл келесі алып енді барлығы қаламын бір ұштап отыратын үнемі үлкен журналистика айналып кетпейді ғой. Енді келген кезде де үлкен бір қателіктеріміз болды, үйренеріміз көп болды. Тіпті кей кезде енді командир күтіп жатамыз, іссапарға мына ауданға тіпті үйге қонуға уақыт болмайтын кездер болады. Сол кезде бір дегенмен де ол кезде шаршағанның барлығы осы мамандыққа деген махаббаттың әсерінен ешқандай сезілмейді. Иә, осы пікіріңізді мен толықтыра кетейін. Негізінен журналистің жегені жантақ, арқалағаны алтын деп бекер айтылмаған ғой. Сүйіп істеген іс расымен де шаршатпайды. Ол табыс көзі аздығына қарамастан кез келген адам өзінің сүйікті мамандығына осындай батылдықпен, осындай бір шыдамдылықпен, қайсарлықпен келеді деп ойлаймын. Енді Нұрдәулет, сіз де жаста болсаңыз, осы салада жүргеніңізге көп болмаса да өзіндік стилі қалыптасқан тележурналистсіз, мынау халықтың әлеуметтің әлеуетін ақпараттандырып жүрген біршама бағдарламаларды тізгіндейсіз. Негізінен жалпы телеарнадағы жауапкершілік сіз үшін қаншалықты маңызды, және бұл салада жүру, жалпы телевизия саласында жүру қиындық тудырмайды ма? Расын айту керек, өте қиын. Ол сіз қанша жыл жұмыс істесеңіз де күнделікті келіп отыратын жауапкершілік адам баласының, журналистің мойнына ол жаңашаланып тұратын секілді, менің ойымша. Күн әр тәулік қалай жаңашаланып тұрады, ол міндетті жаңа. Өзіңіз айтқанда енді бірнеше хабарды тізгіндеп отырмын. Есепте отырсам, бір басымда 4 хабар бар екен. Әрқайсысы бәрі аптасына 7-сіне міндетті түрде шығып тұру керек. Міндетті түрде шығып тұру керек. Ол мынадай нәрсе. Әрқайсысында әртүрлі мәселе. Бірінде әлеуметтік мәселе, бірінде мемлекеттік мекемелердің жасап жатқан жұмысы. Былай келгенде көбісі ойлайды, журналист батырып айтып, солай бір шындыққа жақындау керек. Шындыққа жақындау батырып айта отырып біреуді ренжітіп алу емес. Ол батырып айта отырып бар проблеманы көрсету. Кімге нұсқама кімге беріліп отыр, сен сөзіңді кімге бағыттап отырсың, соны қара сөзбен шеберлеп отырып жеткізу. Ол өте қиын. Енді өзіңіз айтқандай журналистика келгеніме көп болған жоқ. Десе де үйреніп біліп жатқанымыз өте көп. Аға буыннан әлі күнге дейін сұраймыз, әріптестерімізден сұраймыз, қалай сен қалай берейін деп жатсың мына материалды. Саралайсың, есептейсің. Сосын кейбір кезде
әлімге дейін ұрсыстырып жатамыз басшылықтан, өйткені ол кісілердің көргені көп. Жастық бұлмен артық кетіп, артық айтық қоямыз. Бірақ кейін ойланып жатасың. Расымен де біреуді айыптауға келгенде өзің ақ болғанның ешқандай айыбы жоқ деп артық кетіп жататын кездер болады. Бірақ оның барлығы өмірлік тәжірибе ғой. Саралап, өзің есептеп, адам қалпыңа түсуге көмектеседі. Дұрыс айтасыз, негізінен журналист үшін, жаңа өзіңіз айтып жатсыз ғой, аптасына міндетті түрде осы 4 хабарым шығу керек, оған уақыт белгіленіп қойған, хронометраж деген нәрсе бар бізде. Ой, оны айтпаңыз. Енді демек біз үшін әр минут, әр секундтың өзі бағалы ғой, уақыт кейде жетпей тапшы болып жатады. Жаңа мақсатты айтып жатыр. Іс сапармен жиі сапарлатып жүреміз. Осы орайда туған туыс, отбасыға көңіл бөлуге уақыт болмай қалып жатады, иә. Осындай сәттерде отбасыларыңыз жаңағы ренжіп, көңілі құлазып қалатын сәттер болмайды ма? Қаншалықты түсіністік танытады негізі отбасыларыңыз? Барынша түсіністік танытады, бірақ ренжиді ғой енді. Қанша дегенмен? Уақыт бөлмейсің. Уақыт бөлмейсің, жұмыстан сенікі не жұмыс дейді, жұрттың бәрі ерте қайтады. Сен неге кеш қайтасың дейді. Тікелей эфирің болады, оны күтесің. Басқа бір ертеңге қалдырмай жазып кететін өзге бір сюжеттерің болады. Барлығын реттеп, өзің уақытыңды бөліп, барлығын реттеп отыруың керек. Әйтпесе дейтін, мына заманда үлгіріп қалу, ертең жасап тастаймын, кейін бітірермін деген нәрсе, бұл біздің салада ешқандай жүрмейді. Барлығына үлгіріп, абсолютті чемпион дейді ғой боксте. Дәл сондай абсолютті чемпион болуым керек. Дұрыс айтасыз. Барлық жағынан. Мақсат, сіз не дейсіз? Анаңыз қасыңызда емес. Енді міндет түрде жетісіне бір баруға да мүмкіндік бола бермейді. Осындай сәтте анаңыз қаншалықты қолдау білдіріп жатады? Енді негізімен өзім ауылдың баласымын ғой. Ауылда тұрамыз, енді ауылдың жұмысы бітпейді ғой. Енді қораның жұмысы бар деген секілді. Бірақ дегенмен де енді журналистика өзіңізді білесіз. Жалпы жортуылдап жүретін қасқырлар секілді. Мына жақта оқиға болса, үнемі жолда жүреміз. Енді басында сөйлейтін енді. Сен енді жұмыс деп мен ұмытып кеткен жұмысым ба деген секілді. Қазір оғанда үйреніп кетті. Қазір жаңа орын кетіп баратын сыма, жарай жолың болсын деп қоя салады. Бұрынғыдай бір реніш деген жоқ. Енді барынша түсіністікпен қарайды. Үйреніштікті қалыпты құбылыс болып десе. Қалыпты құбылыс қайналып кетті. Енді жас журналист ретінде айтыңыздаршы, жалпы журналист мамандығының қоғамдағы орны, рөлі қаншалықты. Жалпы журналист келе жатыр дегенде бұрындары сұстанып қарайтын, иә, қоғам, орта. Ал қазіргі күні 4-ші бейресми түрде 4-ші билік иелері деп жатамыз. Бұған сіздер қаншалықты келісесіздер? Енді жалпы журналистика, журналистер қоғам мен билік арасындағы алтын көпір деп жатамыз. Осы ретте Шерхан Мұртазаның мынадай бір керемет сөзі бар. Журналист өзі білмейтін саланың құлы деген. Енді біз өзіміз білмейтін нәрсені халыққа айтып, сен сол айтқанымыз пікір қалыптастыруымыз керек қой. Енді осы ретте бірінші халыққа айтпас бұрын сол саланы біз өзіміз зерттеп алуымыз керек. Және бұл жерде уақыт тапшы болады. Бір осы бір қысылтаяң уақытта бір саланы түгелдей санаға сіңіріп алып, оны бір ой елегінен өткізіп, сонан соң барып қана қоғамға жеткізу, бұл үлкен жұмыс, астарында үлкен еңбек жатыр. Бұл жерде моральдық бір үлкен шаршау болады. Дегенмен де журналист сонысымен журналист деп ойлаймын. Енді бұл ретте халыққа қандай пікір қалыптастыру, ол журналистің құзырында. Және ол оң пікір қалыптастыра ма, әлде бір теріс бағытқа итермелеп жібере ма. Енді бұл ретте қоғамның пікір ойнап тұрғаннан кейін жауапкершілігі өте үлкен. Сондықтан барынша оң сөйлеуге, барынша байыппен сөйлеуге, барынша біліп ақпараттың шындығына жетіп, сонан соң ғана айтуға тырысамыз. Енді бұл жерде жауапкершілігін тіпті сөзбен айту қиын секілді. Нұрдәулет, сіздің толықтыра кетейін. Жалпы енді мен мынаны түсінсек екен деймін. Қазақстандық қоғам және де барлық деңгейдегі билік өкілдері. Журналист ешкімнің жауы емес. Осыны ұғынса екен. Ойлайды кейбір кезде. Мына материал шығып кететін болса, ертең бітті құримыз, мыналар міндетті түрде соның бізді құртатындай қылып шығарады. Ондай емес. Ол сен көзіңмен көріп, құлағыңмен естіген нәрсені ақпараттандырасың. Ал жаңағы өзге бір жақтан ақпарат алып, оның артынан түсіп, қудалап, сен бір қудалайтын орган емессің.
сен өзіңді бар нәрсені халыққа, көрерменге, өзіңді күтіп отырған жандарға паш етесің. Тек осы нәрсе. Ал бұл нәрсенің жауапкершілігі, жоғарыда айтқанымдай, өте үлкен. Мақсатта айтып өтті ғой. Барлығы қоғамның пікірімен қалыптасады. Қоғам не дейді екен дейді. Бұл ретте қоғам не дейді екен деген дұрыс, бірақ та сол қоғам мына ақпарат саласындағы, ақпарат айдынындағы азаматтардың, әйел азаматтардың, ер азаматтардың солардың бір бөлшегі, солардың бір жақыны, бауыры, аға інісі, сіңілісі, қарындасы екенін түсінсе екен дейді. Осы нәрсе. Тамаша. Енді жалпы сыр журналистикасы, оның ішінде мынау сырдың көксандығында, аймақ айнасында бетке ұстар журналист болып қызмет атқарып келесіздер. Негізінен мұның өзі үлкен бір жауапкершілік. Осы орайда айтыңыздаршы, жалпы сыр журналистикасының, оның ішінде сыр телевизиясының дамуы үшін жас журналист ретінде тағы да қандай ерекшеліктер, қандай өзгешеліктер алып келуіміз керек? Жалпы көрермен осы сырдың көксандығы дегенде бір елең ете қалатындай өзгерістер ала келетіндей, сіздердің енді әркез буын, аға буыннан бастап заманның өзі жастардың ойын, жастардың ұшқыр фантазиясын қажет етіп тұрады. Енді сіздер не дейсіздер, жалпы телевизия дамуы үшін біздер қандай әрекет етуіміз керек, не істеуіміз керек? Енді қазіргі таңда баршамызға белгілі қоғамның әл-ауқаты, әлеуеті өте жоғары деп айта алмаймыз. Енді қиыншылықтар өте көп, сондықтан қазір халық, жалпы қоғам бір теріс ақпараттарға, немесе бір негативті ақпараттарға өте бір толыққанды тойып отыр десек болады шығар. Енді бұл ретте дәл қазіргі кезде бізге керегі бір мәдени және қоғамға бір көңілін көтеретін, қоғамның бір ойын аулайтын, ойын сауықтық осындай бір нәрселер керек секілді деп ойлаймын. Қазір енді блогерлерден ағартылмай отыр ғой, қазір негатив жаңалықтар оны біліп отыр, дер кезінде таратып жібереді. Ал осы бір кез келген нәрсенің байыбын апарып, кез келген нәрсенің бір оң жағын көрсететін, кез келген нәрсенің пайдалы жағын, тиімді тұстарын бір тізбектеп көрсететін нәрселер қазіргі таңда халыққа ең керек нәрселер осы деп ойлаймын. Сондықтан қазіргі таңда ең бірінші мәдени, рухани дүниелерді көбірек жасасақ, сол бізге үлкен олжа. Жалпы енді эксперимент жасаудан қорықпау керек. Қай салада болмасын. Қазір қазақ жастарының, қазақстандық жастардың дамуы, көзқарасы өте ерекше. Оны мынау өзіміз жүрген телевизия саласынан да әртүрлі хостингтерден байқауға болады. Сәл болса да жаңағы ауыздықты тартып қоя бермей еркіндік берген дұрыс. Ашықтық керек. Солар ашықтыққа үндейтін хабарлар, бағдарламалар. Тәуелсіз болу керек дейсіз ғой. Сәл болса да тәуелсіздікті адам сезіну керек қой. Енді соңғы 31 жылда тәуелсіздіктің иісін енді мұрнымызға келіп сезініп жатырмыз. Сол секілді жас буынға да бір көп деген түрлі стереотиптерден сәл арылып, ең бастысы осы эксперимент жасаудан қорықпау керек. Сол кезде ғана ең бастысы мына нәрсе. Айтпағыңыз енді қоғамдық мәселелерді жиі талқылау керек дейсіз ғой. Мына нәрсе айттым. Біреуге жақпай қалудан, көңіліне тиіп кетуден қорқудың қажеті жоқ. Негізінен айтады ғой, журналист ұялшақ болмау керек. Ұялшақ болмау керек. Ақпарат алуда барың бар, жоғыңды жоқ деп айта алуың керек. Осы нәрсе. Енді негізінен сіздерді мына қоғамда қандай мәселелер алаңдатады? Қандай проблемаларды сіздер арқау еткілеріңіз келеді өздеріңіздің хабарларыңызға, өздеріңіздің мына журналистік зерттеу, ізденістер болып жатады? Нұрдәулет. Енді мәселе көп. Мәселе көп. Мен қалайтыным әлі күнге дейін мынау түрлі деңгейдегі билік өкілдері ешкімге зиян тигізбес сәл еркін болса екен деймін. Әкімдер, басқарма басшылары, бөлім басшылары еркін болып сөйлеуді үйренсе екен деймін. Сөйлеуді былайынша жаңағы еркін тұрып сөйлегенде жақсы сөйлейді, ал камера қосылған кезде былай айту, ақпаратты айту кезінде қысылады. Ол негізінен енді қалыпты құбылыс қой. Сәл, иә. Бізде журналист болсақ та камера көргенде бастапқыда қобалжитынымыз рас. Сөйлеуді үйреніп, сол сөйлеу мәдениетін шамалы болса да
өздерінің саналарына сіңірсе екен. Осы нәрсе сол кезде ғана жаңағы мемлекет басшысы айтқан халық үніне құлақ асатын мемлекет құрылады. Түсінікті. Енді бізде уақыт шектеулі, өздеріңізде білесіздер. Осы орайлы сәтті пайдалана отырып, әріптестеріңізді бүгінгі мерекемен құттықтаймын десеңіздер. Мархабат, камера сіздер үшін жұмыс жасап тұр. Құрметті әріптестер, құрметті ақпарат айдында бірге жүзіп жүрген әпке қарындастар, аға інілер, сіздерді бүгінгі мерейлі мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Бұл журналистика жауапкершілігі мол сала. Бұл саланың қамтымайтын проблемасы, көтермейтін мәселесі жоқ. Сол себептен де әркез жанымда отырған қос әріптесім де өзге экран сыртында жүретін әріптестерімді шын жүректен құттықтап, әркез абырой биігінде, құрметтің төрінде жүре беріңіздер деген келеді. Рахмет, Мақсат. Құрметті әріптестер, енді бүгін төл мерекелеріңіз құтты болсын. Көптеген игі жақсылықтар, игі тілектер айтылып жатыр. Енді жауап журналистика дейтін жауапкершілігі мол салмақты саланың сара жолын қалыптастыруға тілектеспін әрдайым. Қаламдарыңыз ұштала берсін, халыққа айтарларыңыз таусылмасын деймін. Ең бастысы осы бір үлкен салада істеріңіз алға баса берсін. Үлкен рахмет сұхбаттарыңызға, әңгімелеріңізге, мына телетіршіліктен бір сәт босап, уақыт тауып, осы әңгімелескендеріңізге де алғысымызды білдіреміз. Лайым айтарларыңыз көп болсын, жазарларыңыз таусылмасын, қаламдарыңыз қуатты болсын, аман сау болыңыздар. Әрбір үйдің төрінде тұрасың, қазақ болып жаралғалы сен.
Әсеменнен соң біз хабарымызды одан әр жалғастырамыз. Журналист қыз балаға тән мамандық емес дейтін бұрынғылар. Ал шындығында журналистиканың пұшпағын елеп, ыстық суығына төзіп жүрген журналист апаларымыз бүгінгі буынға сара жолын салып кетті. Тұңғыш журналист қазақ қызы Назипа Құлжанованың есімін танымайтын жан жоқ шығар сірә. Қазақ әйелдері арасынан дараланып шыққан Назипа Құлжанованың ізін жалғап, тілші қыздардың қосыны қалыптасып келеді бүгінде. Экранға зер салайық. Назипа Құлжанова қазақ қыздарынан шыққан тұңғыш журналист. Хакім Абайды қазаққа танытқан зиялылардың бірі. Қазақ әйелдері арасынан дараланып, ұлттың жоғын жоқтап, қаламы қарымды журналист ретінде де қоғамға үн қосты. Қазақ, Айқап, Бірлік туы, Жаңа мектеп секілді басылымдарда қазақ тағдырына оқу-ағартуға қатысты мақалаларын жариялады. Мектептен бұрынғы тәрбие, ана мен бала тәрбиесі секілді әдістемелік кітаптарын дүниеге әкелді. Қазақтың үш қыз атанған Ғайни Жамал Дулатова, Аққағас Досжанова, Гүләйім Балғынбаева 1914 жылдары Қазақ газетінің редакциясында елеулі еңбек еткен қазақ журналистері. Аққағас Досжанова негізінен медицина тақырыбында жиі қалам тербейтін. Одан бөлек әйел теңдігі, Абай, жас азамат басылымдарына бұратана халықтардың басындағы теңсіздік пен әділетсіздікке қатысты өткір мақалалар жарыққа шығарды. Назипа қазақтан шыққан тұңғыш қазақ журналисті болса, Аққағас тұңғыш медицина саласының журналисті болды. Ғайни Жамал Дулатова ақын, қоғам қайраткері Міржақов Дулатовтың жары, әйел теңдігіне қатысты қалам тербеген қазақ қыздарының қаламгері. Ал Айқап журналы қазақтың тұңғыш журналист қыздарының буынын қалыптастырды. Журнал басшылығы ұлт баспасөзі тарихында тұңғыш рет қазақ қыздарын тілшілік қызметке тартады. Басылымда тырнақалды туындылары жарық көрген Сақып Жамал Тілеубайқызы, Мәриям Сейдолина, Күләйім Өтегенқызы қазақ қыздар арасынан шыққан алғашқы журналистер. Еліміздің бұқаралық ақпарат құралдарында халыққа қалтқысыз қызмет етіп жүрген қазақ қыздарының алғашқы бастауы Айқаптан арна тартады. Алма Оразбаева да шығыс әйелдерінен шыққан талантты журналист. Әйел теңдігі, жесір дауына қатысты мақалалармен көрініп, қазақ әйелдерінің санасын оятуға тырысты. Шолпан Иманбаеваның алғашқы дүниелері Еңбекші Қазақ газетінде жарияланды. Сондай-ақ өлеңдері Қызыл Қазақстан, Жас Қазақ, Әйел теңдігі, Лениншіл Жас басылымдарында жарық көрді. Әу баста журналист мамандығы баспасөз бетіне қалам тербеп мақала жариялаудан бастау алса, бертін келе бұл мамандықтың жан-жақты салалары қалыптаса бастады. Қоғаммен байланыс орнату мақсатында әрбір мемлекеттік мекемелер мен перспективалық салаларда баспасөз хатшылары жүйелі жұмыс жасап келеді. Баспасөз қызметкерлерінің қоғам мен билік арасындағы жаңалықты дер кезінде жеткізіп, нақты ақпарат таратуда рөлі орасан. Әсіресе олардың басым бөлігін қыз-келіншектер қауымы құрайды. Дәл қазір біздің төрімізге облыстық соттың ақпараттық қамтамасыз ету бөлімінің басшысы Ардақ Смағамбетова және облыстық мәдениет және спорт басқармасының баспасөз хатшысы Майра Жүнісова келіп жайғасты. Қадірлі меймандарымызды бүгінгі кәсіби мерекелерімен құттықтаймын десеңіздер, мархабат. Байланыс телефоны 27 90 20, қала коды 72 42. Хабарласыңыздар, сіздердің құттықтауларыңызды, қоңырауларыңызды күтетін боламыз. Студиямызға қош келдіңіздер, ханымдар. Бүгінгі мереке құтты болсын. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Мерекелік леп сезілуде ме? Керемет. Әсіресе студияның төрінде. Тамаша, өздеріңізді көргенімізге қуаныштымыз. Бүгінгі әсіресе мынау мереке қарсаңында уақыт тауып, енді журналистің уақытының өзі шектеулі ғой, былайынша әр минут, әр секунды бағалы. Енді бейресми түрде мына төртінші билік иелері журналистер деп жатамыз. Жалпы бұл журналистикаға келулеріңізден қалай болды? Содан бастасақ, жалпы бұл сала сіздерге не үйретті, не берді? Ардақ ханым. Жалпы журналистикаға келуім менің өзім тікелей жұмысыммен байланысты. Мен жалпы мамандығым бойынша заңгермін. Ол сотқа келемін. Содан кейін 2012-2015 жылдар аралығында, барлықтарыңыз білесіздер, мемлекеттік органдардың баспасөз қызметтеріне ерекше көңіл бөлініп, арнайы бөлімдер ашылып, жұмыстар осылай жалғаса бастады. Мен де сол өмірдің ағымымен сол бөлімге қарай ауыстым. Содан осы баспасөзге деген өзімнің қызығушылығым артып, қазір міне сол бөлімде істеп келе жатқаныма 10 жылдай уақыт болды. Сіздермен қоян-қолтық араласып. Тамаша. Жалпы өзіңізге бұл мамандық қазір ұнайды ғой? Ұнайды, өзімнің енді қазір күнделікті атқарып отырған жұмысым ғой. Ақпараттандыру, соттың жұмысымен, сотта қаралып жатқан істермен, барлығымен осы сіздерді жіті таныстырып, халықты таныстыру осы біздің күнде атқарып отырған қызметіміз. Майра ханым, сіз алып қосарыңыз болса. Енді мен оқушы кезімнен өзім математика деген сабақтарды жаным сүймейтін,
ауша сабақтарға беймірек болдым. Сол кезден осы сөйлеу жағы, жазу жағы болсын, таңдай бастадым десем болады. Жоғарғы класс сыныпта оқып жүргенде. Содан телевизия, ең алғашқы мені тартқан телевизия болды. Зейн Альпек, Жайна Асланбек қызы сияқты журналистерге қарап, бой түзеп, осылай болғым келеді деген сияқты ой туындап. Сол кісілерге қарап бой түзедім дейсіз ғой. Бой түзедім сол кісілерге қарап. Бала күнгі арманыңыз болып тұр ғой, иә? Жалпы бірден телевизия маманы болу болған жоқ арманым, бірақ журналист болу. Журналист болу мен үшін міндетті болды. Жолды осылай бастадым. Тамаша, енді негізінен кез келген журналистің бұл салаға келуінің өзі бір қызық, шытырман оқиғаларға толы болып жатады, кейбірінің бала күнгі арманы. Жалпы тіршіліктің осы өздеріңіздің стильдеріңізді, өздеріңіздің қолтаңбаларыңызды қалыптастыруда, осы салада шығармашылық тұрғыда шыңдалуларыңызға үлесін қосқан, сіздерге бағыт-бағдар берген ұстаздарыңыз турасында да айта отырсаңыздар. Енді бұл салада мен жаңа айтып жатырмын, басында заңгер ретінде бастап, сол келімде осы ақпараттандыру, сот жүйесін ақпараттандыруға менің алғашқы ұстаздарым болып, қазіргі уақытта жоғары соттың судьясы Баймаханов Сембек ағай, қазіргі уақытта Алқа төрағамыз Оспанов Жанат апайымыз, Маликова Шолпан Маратқызы осы бағытта мені соттың жүйесін, соттың жұмысын ақпараттандыруға бағыт-бағдар берген ұстаздарым деп айта аламын. Тамаша. Майра ханым, білуімше, сіз қазіргі күні облыстық мәдениет және спорт басқармасына баспасөз хатшысыз, өзіңізбен қоян-қолтық жұмыс жасап келеміз. Ал десе де бұған дейінде әртүрлі мекемелерде баспасөз хатшылығы қызметін атқардыңыз, иә? Жалпы бұл мамандық сіз үшін қаншалықты жауапкершілік жүктейді? Енді бұл мамандықтың жауапкершілігі өзің жұмыс жасап жатқан мекемеңе біріншіден жауапкершілігі зор болады. Екіншіден журналистер қауымына да, олармен қоян-қолтық жұмыс атқару, тек қана кәсіби деңгей емес, олармен жақсы қарым-қатынаста болу, әр қайсының өзінің тілі бар, өзінің мінезі бар деген сияқты, өзінің стилі бар, солармен бірге қалыптасу. Бүгінгі күні, енді Аллаға шүкір деймін, журналист қауымымен қарым-қатынасым өте жақсы, болмаған жұмыс жасаған кезде көптеген жеңілдіктер алып келеді. Кей мамандар қорқатын болса, осы журналистерден мен қайта оларға сенім артам, кейде білмейтін жерімді сұрап алам. Спорт саласында әлі бір жылға жоқ жұмыс істеп келем, әлі бір жыл болған жоқ. Бірақ осы салада, журналистика саласында жүріп, спортты нақты жаңа өздерінің меже тұтып, сол спортпен айналысып келе жатқан аға буындарымыз бар. Әлібек Байшуленов, Әділбек Жаханов. Жаңа студияда қонақта болған мақсат та біздің бәйге бағдарламасында спорт журналистері дейсіз. Сол журналистердің маған иә көмегі өте көп болды. Жалпы қай салада болсам да, саясат жағынан болсын, ассамблеяда да мен баспасөз хатшы болдым. Осы журналистерге менің берерімнен олардың берер маған көбірек болды десем де қателеспеймін. Тамаша. Ардақ ханым, негізінен үшінші билік сот билігі деп жатамыз. Осы сот билігін дер кезінде ақпараттандырып, төртінші билік, бейресми түрдегі мына төртінші билік иелері журналистерге, өзіңіздің әріптестеріңізге ақпаратты дер кезінде жеткізіп, ашық әрі нақты жеткізу, ол негізінен үлкен бір жауапкершілікті жүктейді. Бұл баспасөз хатшысы дегеннің өзінің қойылатын талаптары да жоғары. Енді өзіңіз әлгінде айтып өттіңіз, 2012 жылдан бастап, иә, осы салада қызмет атқарып келесіз. Өзіңіз қазіргі күні басшылық етіп отырған ақпараттық қамтамасыз ету бөлімі жөнінде де айтсаңыз, біреуімізше бөлімде өзіңізден бөлек бірнеше баспасөз хатшылары жұмыс жасайды. Біздің бөлім 15 жылы құрылды. Содан бері жұмыс істеп келе жатырмыз. Штат бойынша бөлімде бір бас маман және сол өзім көмекшіміз бар, штаттан тыс қызметкер. Қазіргі өзіңіз білесіз, визуалға бұрылған заман ғой. Сол визуалмен айналысатын бір көмекшіміз бар. Штаттық құрамына келсе жалпы осылай. Жалпы сосын күнделікті сіздермен білесіздер ғой, байланыстамыз үнемі, қызу жұмыс бізде деген барлық істер бойынша резонанстер қаралып жатады. Олардың әрқайсысын халыққа заңның несін келтіре отырып, жібін жатқыза отырып жеткізу біздің күнделікті жұмысымыз, міндетіміз осы. Сонымен айналысып жатырмыз қазір отдел бөліміміз. Енді сіздердің салада жұмыс жасайтын осы баспасөз хатшылары көбінесе мынау сот процестеріне, осындай іс-шараларға да қатысатын болар, иә?
қатысады. Ақпаратты жеткізу үшін сонда болған оқиғаны. Енді негізінен баспасөз хатшыларына қойылатын талаптар қандай? Мәселен, сіздерге жұмыс жасауға келетін жас журналистер келгенде. Біздегі талаптар ең басты жауапкершілік, сосын коммуникабельсі адамы тіл тапса білу. Ең басты бізде, өйткені сотқа келуші тараптар біреу жеңіліп жатады, біреу жеңіп жатады. Сондықтан оларды заңғы түрде тілін түсіндіріп, ол неліктен жеңіліп қалды. Болмаса бұл кісі неліктен жеңді, соны заңғы түрде түсіндіріп, сол ақпаратпен жұмыс істей білуі адамның. Жалпы сол қасиеттеріне біз көңіл бөлеміз. Енді негізінен осы баспасөз хатшысы қызметтері пайда болғаннан бастап журналистерінде жұмысы жеңілдей бастады. Расында жасыратыны жоқ. Кез келген ақпаратты, кез келген мағлұматты осы баспасөз хатшыларынан алып жатамыз. Сондай ақ баспасөз хатшыларына қойылатын талап ол қазіргі күні дамыған заманда ақпараттық технология, әлеуметтік желілерге де басымдық бере бастадық. Осы орайда тек қана журналистерге ғана қызмет атқарып қоймай, сонымен бірге әлеуметтік желіде де белсенді жұмыс жасау қажет секілді. Сіздер енді қаншалықты, мысалы, осы Instagram, Facebook секілді әлеуметтік желілерге басымдық бересіздер? Бар, бізде бар, Facebook парақшамыз да бар, облыстық соттың әлеуметтік Instagram, қазір тіпті TikTok бар ғой қазіргі шығып отқан. Өйткені қазір заманның талабы сол, жазып оқып жатпайды, тез-тез көзбен көріп, ақпаратты тез қабылдағысы келеді көп ақпаратты. Сондықтан осы әлеуметтік желіде арнайы парақшалар ашып, біз қазір жұмыс істеп жатқан жайымыз бар. Қазір уже 3-4 жылдай болды, сол парақшалар ашылып, күнделікті ақпараттар ағымын біз сояқта орналастырып отырамыз. Майра ханым, сіз не дейсіз? Алып қосарыңыз бар ма? Жалпы барша осы спорт басқармасына жалғыз ғана баспасөз хатшысы өзіңіз. Үлгересіз бе? Қаншалықты қиындықты тұрмайды ма? Спорттың 80-ден астам түрі бар, оның әрқайсының жас ерекшеліктері бар. Сонымен қатар алыс шетер әлем чемпионаты дейміз, Азия чемпионаты, республикалық чемпионаттар болып жатады. Өзіміздің облыс бар, аудандар бар, ауылдар бар, айта берсең көп өте. Ең алғаш жұмысқа келген кезде менде жұмыстың жаңағы ауқымдылығынан, спортшылардың көптігінен бұл қалай болар екен, мен үлгермейтін шығармын деп ойлағанмын, бірақ олай емес. Барынша үлгеруге тырысамыз, басымдылық беріп, ең маңыздысы қайсы екенін өзімізге анықтап алып алдымен, кейін ақпараттандыру жолында осы спортшылардың да жаттықтырушылардың да өте пайдасы көп мол. Өздері де көмектесіп, жаңағы үлгермей жатқан жерімде жазып беріп, осылай-осылай бізде чемпионсыз әзір, енді спортты білмейсіз деп ең алғашында көмектері көп болды. Спорттағы әріптестеріме де сол үшін алғыс білдіремін. Жалпы спорттық шаралардың да үнемі басқасында жүресіз ғой өзіңізде. Иә, мен өзім біледі, енді көбісі мен өзім фотографпын, өзім журналистпін, өзім пресс-службамын, өзім переводчик те болып кете беремін. Әмбірасында дейсіз ғой, қандай тамаша. Бұл жерде енді өзімнің сүйікті мамандығым журналистке оқығанымды мақтан тұтам, оның көмегі өте көп болды. Университет қабырғасында Алматыда Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде тәлім алдым журналистика бойынша. Сол кездегі біздің бақыт ағайымыз, марқұм қайтыс болып кеткен Ғали апайымыз, Берку Али ағайымыз, кураторларымыз болған көп деген сол кісілердің үлесі болды, сол кісілердің бізге берген үлгісі болды. Студияларына апарып, ерінбей студияның арғы жағын көрсетіп, ол кезде бізге енді барлығы қызық. Ерінбей еңбек етіп, бізге қазір енді сол шәкірттерінің жемістерін көріп, бізді кез келген жаңа қуанышымызға демеп, құттықтап отырады. Ол кісілерге де алғысымыз зор. Ұстаздың аты қашанда ұстаз. Енді үлгірмей қалатын жерлер дейсіз ғой, спортта болады әрине. Болады. Жедел ақпарат тарату қазіргі ағымның өзінің талабы. Мұнда басқа әріптестер жағадан алып жатады, тезірек ақпарат беру керек, шығару керек. Ақпаратты өте тез шығару керек болып жатады. Оның үстіне шетелдерде уақытпен біз сәйкес келмей жатады. Ол жақта түн болса бізде күн болып жатады. Сол себептен 24 сағат жұмыс істеуге тура келетін кездер болады. Бірақ қиындығымен бірге қызығы өте көп. Жаңа спорттың өзімде әр спорттың ішіне кіріп, жаңа ішінен біле бастағаннан кейін қызығушылығың арта береді екен. Оның үстіне басшылықта жақсы қолдау көрсетеді. Жаңа іссапар болса іссапарға, бару керек болса өзім идеямды қосып жатсам, келіп ұсыныс айтып жатсам барлығын қолдап отыр. Оның да өте көп көмегі бар деп білем. Сол себептен осы журналистер, басшылық, әкімшілік барлығының қолдауы, қарым-қатынас тағы да бар бұл жерде тағы да атап өтейін, өте көп рөл атқарады.
солардын барлыгына алғыс билдиргим келеди. Тамаша. Енді мынау сыр журналистикасы, оның ішінде өңіріміздегі баспасөз хатшылары, хатшылығы қызметі бүгінгі күні қандай деңгейде, даму қарқыны қалай, өздеріңіздің ой-пікірлеріңізбен бөлісе отырсаңыздар, Ардақ ханым. Қазіргі уақытта енді менің ойымша өте тез дамып жатыр деп ойлаймын ше, қазір. Өйткені бұған дейін бір 4-5 жыл шамалы баяу дамып жатса, қазіргі уақытта өте тез, кәдімгі жаңа айтып кеткендей, визуализация дамып жатыр. SMM мамандар, білесіздер өзіңіз барлығы осы біздің жұмысқа едендеп еніп келе жатыр қазіргі уақытта. Талап та өте жоғары қазір, білесіз. Қазіргі IT-технологияны да меңгеруге міндетті болып жатады ғой көбінесе. Баспасөз хатшылары енді Майра ханым өзі айтып өткендей, сіздерде де мынау SMM, сондай-ақ Instagram-ды жүргізетін, Facebook парақшасын жүргізетін осы бір ғана баспасөз хатшысы. Енді осы орайлы сәтті пайдалана отырып, өздеріңіздің әріптестеріңізді құттықтауға рұқсат. Құрметті әріптестер, журналистер қауымы, Намыржақ Дулатұлы айтып кеткендей, баспасөзі мықты елдің, өзі де мықты дейді. Сондықтан Останақ баспасөз қызметінің маңыздылығын Останақ байқауға болады бүкіл әлем үшін, бүкіл мемлекет үшін. Сондықтан осы бүгінгі мерекелеріңіз құтты болсын. Сіздердің арқаларыңызда еліміздің жағымды жаңалықтарын тамашалап жүре берейік. Құрметті әріптестер, мына осымен 28-ші маусым өмірімде мерекелік күндерге енгеніне өте қуаныштымын. Бұл күн мен үшін үлкен мереке. Баршаңызды бүгінгі мерекемен құттықтағым келеді. Журналист аға әпкелерімізді, әріптестерімді, дос-жаранды және осы журналистика саласында жүрген барша қызметкерлерді бүгінгі мерекемен құттықтағым келеді. Менің осы сала майталмандарына деген махаббатым өзі ерекше, зор. Осы махаббатымды осы студияда білдіргім келеді. Осы қара шаңырақта отырған телевизияны да ерекше атап өткім келеді, құттықтағым келеді. Баршаңызға мереке құтты болсын, сіздермен біздер болып, осы майданда жеңімпаз болып жүре берейік. Қандай тамаша, рахмет үлкен құттықтауларыңызға, өздеріңізге де мереке құтты болсын. Алтын уақыттарыңызды бөліп ортамыздан табылғандарыңызға тағы да алғыс білдіреміз. Өздеріңіз жұмыс жасап жатқан саланың жаңалықтары мен жаңашылдықтарын, даму қарқынын халыққа жеткізуден, айтудан талмаңыздар, шаршамаңыздар деймін. Шығармашылық шабыт, толағай табыстар тілеймін, аман сау болыңыздар. Сенің жүзің ақтаңдай, бір бақыт сені күнде көру. Мына жүрек барын бағын тапқандай, арманым менде бірге болу. Айналайын айдай маралым, ақ жүзіңе тоймай қарадым. Жүрегіме байлай аламын менің бағам. Жүрегім қалықтаған, жүрегім жарықтаған.
Бала кезімізде әрбірімізден арманың не десе журналист болғым келеді дейтін едік. Арманымыз ақиқатқа ұласатынын сол кезде біліп бедік. Расында да қолына қалам ұстаса жазудан шорқақтамайтын, кестелі сөзбен орамды ой айтудан алшақтамайтын баланың бәрі тілші болсам дейді. Арман орындалу үшін де еңбек пен талант керек ақ, ал журналист болу үшін не істемек керек. Келесі бейне материалымызда бәсекеге толы журналистика әлемінде өз арманыңызға жетудің жолдарын ұсынамыз. Жазудан ләзет алыңыз, күн сайын газет журналдарда, ақпараттық сайттарда қадағалап, әлемдегі соңғы жаңалықтардан хабардар болып, түйген ойыңызды қағаз бетіне түсіріп отыруды әдетке айналдырыңыз. Егер сізге оқу, жазу, адамдармен араласу ұнамаса, онда журналистика сіздің жолыңыз емес. Күнделік жүргізіңіз. Көпшілік танымал журналистер жазуға машықтану үшін жас кезінен күнделік жазуды қолға алған. Алғаш жазып бастағанда не жазғаныңыз маңызды емес, бастысы тәжірибе екендігін есте ұстаныңыз. Күнделік жазу арқылы күн сайын ойыңызды қағаз бетіне түсіруге машықтанасыз. Фотоаппарат серігіңіз болсын. Қазір журналистердің көпшілігі қосымша фотожурналистикамен әуестенеді. Егер суретке түсуге қабілетті болсаңыз, бұл сізге берілген үлкен мүмкіндік деп есептеңіз. Себебі қазір журналистер мақаласының тақырыбына сай суреттерді өздері түсіруге әдеттенген. Жаныңызда үнемі қаламсап пен қойын дәптеріңіз болсын. Адамның ойы жүйрік, кез келген сәтте басыңызға жақсы идеялар келуі мүмкін. Түйген ойыңызды қойын дәптеріңізге түртіп жүріңіз. Бәлкім сіздің ойыңыз ғасырдың үздік жаңалығы болып қалар. Ұмытпай тұрғанда жазыңыз. Адамдармен араласыңыз. Журналистиканың мәні таныс емес адамдармен тартымды сұхбаттаса білу. Егер сізге бөгде адамдармен танысып, әңгіме жарастыру көңіліңізге жақпаса, бұл кемшілікпен қазірден бастап күресіңіз. Білікті журналист кез келген адаммен тіл табыса білуі керек. Кітап оқып, танымыңызды кеңейтіңіз. Өз мамандығыңызды түсініп, танымыңызды кеңейту үшін мына кітаптарды оқуға кеңес береміз. Сөз өнері. Как разговаривать с кем угодно, когда угодно и где угодно. Пособие по журналистике данных. Новостная интернет-журналистика. Арманыңызды жүзеге асыратын ең мықты жоғары оқу орнын таңдаңыз. Елімізде журналистика факультеті бірнеше оқу орында оқытылады. Солардың ішінде Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультеті Қазақстандағы журналистерді дайындайтын қара шаңырақ оқу ордасы. Қысқасы, арманыңызға апарар жол нағыз талант қана емес, ізденіс пен қажырлы еңбек екенін ұмытпаңыз. Журналист өмір жолаушысы дейді. Өйткені тілшіліктен тапқан үнемі алға қарап, алысты көздеп, кешеден бүгінді, бүгіннен ертеңді ілгері қойып жүретін қауым олар. Я, сөз тізгінін ұстаған тілшілер алтын уақытын ақпарат жинауға сарп етіп, адамзатты анық әрі ашық ақпаратпен азықтандырып, еліміздің өркендеуі жолында елеулі еңбек етіп келеді. Сондықтан күн ұзақ алға шықшиятын тілші қауымның маңдай тер қылған еңбегі қашанда ерек. Кемеңгер ойшылдардың журналистика саласы төңірегіндегі салмақты ойлары мен тағылымды толғамдары да ақпарат саласы қызметкерлерінің қоғамдағы рөлінің маңыздылығын айғақтаса керек. Газет – халықтың көзі, құлағы, хәм тілі. Журналист – қоғамдағы дертті қаламмен емдейтін дәрігер. Журналистика – жол жөнеке жазылатын әдебиет. Журналистика – қоғаммен бірге өмір сүріп, қоғаммен бірге тыныстайды. Журналист өз газетінде сараланатын жазушы. Журналистика өзің білмейтін нәрсені өзгеге түсіндіру. Я, журналистика саласына артылар міндет пен жүк жеңіл емес. Себебі қоғамдық сананың рухани жаңғыруы журналистердің тың ізденістері мен тынымсыз еңбектерінің нәтижесінде жүзеге асады. Бүгінде ақпарат айдында еңбек етіп жүрген тілшілер қауымы заман көшінен қалмай жаңа медианы меңгеріп абыройлы қызмет атқарып жүр. Мемлекетімізде баспасөз бен тележурналистика ақпараттық сайттар заман талабына сай түрленіп қоғамға қажетті маңызды ақпараттарды уақытылы таратып келеді. Елді игі іске жұмылдырып, бәсекеге қабілеттілікті арттырып, татулықты нығайтуда билік пен халық арасында алтын көпір болып жүрген бұқаралық ақпарат құралдарының рөлі қашанда жоғары. Қымбатты көрермен, төрімізге Сыр медиа жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бас директорының орынбасары Дәурен Омаров келіп жайғасты. Мейманымызды мерекемен құттықтаймын десеңіздер, мархабат. Тікелей эфир телефоны экранның төменгі жағында көрсетулі. Студиямыздың төріне қош келдіңіз, Дәурен Сейтжаппарұлы. Рахмет, әсен. Бүгінгі мереке құтты болсын, көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күй. Мерекелік леп сезілуде ме?
мереке күні көңілке қандай болу керек? Жоғары болу керек дейсіз ғой. Тамаша. Енді әңгімемізді мына өзіңіз басшылық етіп отырған Сыр Медиа жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің тыныс-тіршілігінен, даму қарқынынан бастасақ, бүгінгі күні қандай жаңа жылдықтармен бүгінгі мерекені қарсы алып отырсыздар? Өздеріңіз білесіздер, Сыр Медиа жауапкершілігі шектеулі серіктестігі облысымыздағы үлкен ақпарат құралдарының бірі. Оған 3 облыстық, 1 қалалық, 7 аудандық, 1 ақпараттық агенттік құрамына кіреді. Енді бұл өзіңіз байқағанда бұл үлкен шығармашылық орта, үлкен тәжірибе алаңы, жастар үшін үлкен мектеп. Сондықтан бұл мектептің ең биік табысы ол жастар деп айтар едім. Өткені қазір серіктестік құрамындағы басылымдарда қаламы қарымды, ізденімпаз, алғыр жастардың легі қалыптасты. Енді олар түрлі байқауларда жетістікке жетіп жүр, жеңімпаз атанып жүр. Енді аттарын атап кететін болса, ол жастардың Ержан Қожас, Есет Тамбай, Ақтөре Ибрагимұлы, Дина Бүкебай, Ақтілек Бітімбай, Ерсін Шамшадин, Аслан Нұразғали, Күлдана Жұмадинова, Мөлдір Қалымбет. Енді атын атай берсек, біздің Әлібек Жарықбаев, осындай жас журналистер болашағына көп үміт күттіреді. Біздің өзі 10 жылдан астам тарихы бар. Енді оның ішіндегі басылымдардың енді ғасырлық тарихы бар ғой. Бірақ осы Сыр Медианың 10 жылдан астам тарихы бар. Сыр Медианың басты табысы осы жастар деп айтуға болады. Қазіргі аудандық газеттер, қалалық газеттердің де бас редакторларының өзі жастар қазір. Қазір енді бұрын жаңағы редакторларды үлкен зейнетке шыққан кісілер деп елестететін еді ғой. Енді қазір жалпы жастардың үлесі жоғары дейсіз ғой. Қалғанда жастардың үлесі жоғары, кәсібиліктің келі деңгейі де жоғары. Сондықтан біз осыны біз ерекше ауыз толтырып айта аламыз, мақтанышпен айта аламыз. Біздің бас табысымыз. Енді кеше ғана Аманат Медиа республикалық сыйлығында Жаңақорған тынысы газетінің тілшісі Әлібек Жарықбаев номинант атанды. Енді аудандық деңгейдегі басылымның терезесі тең, үлкен облыстық республикалық деңгейдегі басылымдармен, бұқаралық ақпарат құралдарымен терезесі тең деңгейде жүруінің өзі үлкен мәртебе. Бұл аймақ журналистикасының деңгейін көрсетеді және бұл аймақ журналистикасына берілген баға деп білу керек. Жалпы біздің Сыр Медианың осы соңғы бір жылдықтағы үлкен, тек қана Сыр Медианың деп айтуға болмайды. Бұл Сыр журналистикасының, қазақ журналистикасының мол табысы деп түсінуіміз керек. Ол Сыр журналистикасының тарихы 5 томдық кітабының әзірленіп, оқырманға жол тартуы. Бұл айтқанда, осыдан бір ғасыр бұрынғы 1920 жылдардан бастап, күні бүгінге дейінгі Қызылорда облысының баспасөз тарихы жазылып шықты. Ата басылымдардан бастап, бүгінгі күнге дейін. Тағыда, бұл өзге өңірлерде, басқа өңірлерде мүлде қолға алынбаған жоба. Тек қана Қызылорда облысының ғана тарихы жазылып отыр. Сондықтан бұл бұған осы облыстық телеарнаның да ұжымы атсалысты. Сондықтан біздің бұл ортақ табысымыз, ортақ жетістігіміз деп білемін. Дұрыс айтасыз. Енді Ахмет Байтұрсынұлы атамыз айтады, газет халықтың көзі, құлағы һәм тілі деп. Расында да кез келген ақпаратты, кез келген қоғамда болып жатқан өзгеріс, жаңашылдықтарды газеттен ең алдымен білетінбіз бұрындары. Ал қазіргі күні қоғамда мынандай сыңар жақ пікір қалыптасқан, қоғам қазір газет оқымайды деген. Ал дегенмен де газеттің, бұл медиадағы газеттің Сыр журналистикасындағы өзіндік орны қолтаңбаста ерекше. Енді жалпы газеттің бүгінгі күні оқылымы қандай деңгейде? Қанша басылым шығарылады? Енді мен өзім қазалы аудандық
Қазалы газетінде 2 жыл бас редактор болған. 2016-2018 жылдары. Біз газетті шыққан бойда, сиясы кеппеген бойда оқырманның қолына жеткізіп беруге тырысамыз. Ал сәл кешіккенде біздің редакцияның телефонына, жұмыс телефонында тыным болмайды. Өзіміздің ұялы телефонымызға тыным болмайды. Себебі жаңалық күтеді ғой халық. Газет оқитын қауым бар. Ал газет оқылмайды, анау-мынау деп түрлі сыңаржақ пікірлер айтып жүрген, бұра тартып жүрген адамдарда жоқ емес. Бұл елдің бірлігіне, мемлекеттік саясаттың қалыпты жүруіне, байтқанда руханияттың, мәдениеттің осы насихатталуына бір іштей бір немесе сыртқы күштердің әсерінен іштей өзінің бір пиғылымен қарсы шығып жүрген адамдар деп мен түсінемін. Сондықтан газет оқылады, әрқашан ол қалмайды. Қазір газеттерде өте сапалы дүниелер. Енді заман ағымына сай газеттерде өзінің форматын өзгертіп жатыр ғой. Ол дизайны, басқа да тақырып қою, анау мынау олардың барлығы өз алдына әңгіме. Бірақ негізгі олардың бағыт-бағдары ол материалдарды талдап беру, сараптамаға көңіл бөлу, сүбелі сұхбаттар ұйымдастыру. Сондықтан нақты дәйекті материалдар ұсыну, танымдық, тарихи, тарихқа, мәдениетке, руханиятқа қатысты сондай сүйікті дүниелер ұсыну осы газеттердің еншісінде. Байтқанда қазақ руханиятының, қазақ тарихының, қазақ жалпы мемлекеттің, саясаттың, ұлттық мүддесінің жанашыры осы қазақ басылымдары ғана. Ал осыған осы мүддеге, осы көзқарасқа қарсы келетіндердің қандай ар жағында қандай ойы болуы мүмкін деген менде сұрақ туады. Сондықтан ондай адамдар қай уақытта да бар. Бұған дейін де болған, бұдан кейін де бола береді. Бірақ біз салмақты дүние, құнды қазына, ақпарат әрқашан өзінің күшін жоймайды. Газет өлмейді, әрі қарай жасай береді. Енді әрине заман ағымына сай өзінің бейімделу жұмыстары оқырманның талғамына қарай, дизайнда үдеріс тоқтамайды. Түсінікті. Енді биылғы жылды ел президенті балалар жылы деп жариялады. Осы атаулы жыл аясында түрлі басылымдарда, жан жақты бұқаралық ақпарат құралдарында да кез келген перспективалық салаларда шаралар ұйымдастырылып келеді. Ал енді Сыр медиа басшылығы биылғы жылға қандай жаңашылдықтар алып келіп отыр? Жаңашылдық болғанда біз балалар жылына айрықша дайындалдық. Сыр бойы, Қызылординский вести газеттерінен бастап аудандық Арал жаңа орған аралығындағы барлық бізге қарасты газеттер айрықша дайындалды. Арнайы айдар қосқан боларсыздар. Балалар жылына арнайы айдарлар, және жылдық тақырыптар, жылдың басына аяғына дейін қандай мәселелерді көтереміз балалар жылына. Оның барлығын жоспар құрдық, және ретімен газетке шығып, талданып, бәрі жазылып жатыр. Негізі одан бөлек шығармашылық байқаулар ұйымдастырып жатырмыз. Сыр бойы газеті облыстық білім басқармасымен бірлесіп балалар жылына бүкіл облыстың мектеп оқушыларын қамтитындай байқауды бұйырса жақында жариялайын деп отыр. Сонымен қатар осы орайлы сәтті пайдаланып ақпараттандырсаңыз болады көрермендерге. Ертең газетке шыққанда танысасыздар құдай қаласа. Енді Ақмешіт жастары газетінің өзі 5 байқау ұйымдастырды. Ұйымдастырып жатыр. Оның біреуі жақында қорытындысы шығады, ертегілер байқауы. Яғни балалар, мектеп оқушылары өздері ертегі жазып, сол ертегісін осы газетке ұсынады. Газетке біздің Ақмешіт жастар газетіне жарияланып жатыр, жарық көріп жатыр. Тамаша, бір жағынан балалардың да газетке деген қызығушылығын арттыру мақсатында. Әрине балалардың бұл шығармашылық қабілетін арттыру. Қазақта сөз бар ғой, енді ойламаған мисасет деген. Сондықтан ол балалар әрқашан ой үстінде, пікір үстінде болатын болса, олардың да ертең қабілеті ерекше болады. Сондықтан біз қазақ балаларының
қазір проблема көп қой енді. Қазір әлеуметтік желіде, YouTube-та балаларға арналған контент аз, немесе ана қазақ басылымдарында да осы мәселелер жоқ емес. Сондықтан біз осы олқылықтың орын толтыру үшін балаларға рухани азық болатын балалардың жан дүниесін танымдық көкжиегін кеңейтетін дүниелерге көбірек кеңірек орын беріп жатырмыз. Түсінікті. Енді байқағанымдай, сіз өзіңіздің ең алғаш еңбек жолыңызды осы басылымдарда бастап, қазіргі күні жаңа медиа дейміз, ақпараттың қарыштап дамыған заманында осы жаңа медиа ақпараттық порталдардың бүгінгі күні рөлі орасан, ақпарат таратудағы жылдам хабар тарататын. Енді Қызылорда News KZ ақпараттық агенттігінде бүгін өзіңіз бас редакторсыз. Жалпы осы ақпараттық агенттіктің жұмысына бір тоқталайықшы. Қанша тілші жұмыс жасайды бүгінгі күні? Оқырмандардың бұл сайтқа деген сұранысы қаншалықты? Жаңалықты көп оқиды ма? Әрине оқиды. Енді бұл жаңа медиа ғой, сайт деген. Біз жаңа дәстүрлі медиа туралы әңгіме қозғадық. Ол енді анау атам заманнан келе жатқан бір ақпарат құралдары бар. Ол бұдан кейін де кете береді. Жаңа бұрын папирусқа, тасқа жаздық, кейін газет, журнал, телевидение. Бұл біздің дәстүрлі медиа дейміз. Енді бұл жаңа медиа, бұл сайттар, бұл айтқанда ақпарат алмасу. Қай заманда да және әлемде екі нәрсені тоқтата алмаймыз. Ол уақытты және ақпаратты. Өзіңіз білесіз, ақпарат ағыны өте қатты. Қолыңызда телефон, және онда интернет бар. Қай жерден қалай ақпарат алғыңыз келеді? Кез келген уақытта дейсіз ғой, жер талғамайды, уақыт талғамайды. Дәл солай. Фейсбукқа кіресіз ба, сайтқа кіресіз ба. Сондықтан сіздің осы нәрселерді сіз күрделендірудің ешқандай қажеті жоқ. Осы нәрсені білсеңіз, бұл жаңа медиа. Енді уақыт кеңістігіне ілесіп бүгінгі күні жұмыстарыңызды. Сондықтан біз осы талапқа сай Қызылорда News сайты жұмыс жасап жатыр. Оның ішінде қызметкерлер бар, Фариза Омарова, Динара Маханова, Аида Маратбекқызы, Әділхан деген тағы да. Бұған дейін де қаншама азаматтар жұмыс істеді. Солардың қазір еңбегі ерекше, күндіз түні ақпарат жаңартып отыр. Және оның ішінде ақпараттарды аудио нұсқасында береді, фоторепортаждар. Былай айтқанда халық мемлекетте жалпы қоғамда хаос неден болады, паника неден қалыптасады. Жылдам ақпараттың және дәйекті ақпараттың жоқтығынан болады. Біз сол нәрсе хаос, паника болмас үшін телеарна болсын, газет болсын, әр қайсы әр қырынан үлесін қосып жатыр. Бізде мына сайтта соған үлес қосамыз. Көбінесе біз жылдамдық жағынан көп ұтамыз осы сайтта. Сондықтан кезінде мына не болды, қазір тарих болып барады ғой, оған да Құдайға шүкір дейміз, коронавирус індеті тараған уақытта түрлі қауесеттер, фейк ақпараттар тарады. Сол кезде әр сәрі күйгішті халық, кімге сенерін білмей. Сол кезде негізгі Қызылорда News сайтында COVID деген айдар ашылды. Сол жерден бүкіл ақпарат, соңғы нақты дәйекті ақпараттар таратылып отыр. Сол кезде, сол кезеңде Қызылорда News сайтының оқырманы 5 есе, 10 есе көбейіп кетті. Өйткені адамдар нақты сенімді ақпарат көзіне сенеді. Дұрыс айтасыз. Сондықтан бұл біз осы халықты бірлікке шақырып, халықта түрлі ақпараттық қауіпсіздік дейді ғой. Халық әр нәрседен кімге сенерін білмей отырғанда біз соған мұнда жұмыс жасаймыз дейсіз ғой. Дәурен Сейітжанұлы, енді бізде тікелей эфир болғандықтан уақыт шектеулі. Осы сәтті пайдалана отырып әріптестеріңізді құттықтаймын десеңіз мархабат. Камера қосулы, құттықтасаңыз болады. Уақыт жетпей, уақыт өткізе алмаймыз ба деп едік. Уақыт жылдам өте шықты дейсіз ғой. Жылдам өте шықты. Әріптестерімді шын жүректен кәсіби мерекесімен құттықтаймын. Журналистінде журналисі бар, блогерінде блогері бар. Сондықтан түрлі хайп жинап, әр нәрсені біреудің ажырасқанынан, біреудің жалаңаш денесінен ақпарат таратып, содай рейтинг жинап жүрген әріптестерді емес. Шынайы, анық ақпарат таратып. Газет журналдарда жұмыс істейтін, телеарналарда жұмыс істейтін
радиоларда, сонымен қатар нақты ақпарат таратып, қоғамның сеніміне шығып отқан блогерлерді, осы ақпарат майданында жүрген барлық әріптестерімді осы кәсіби мерекесімен құттықтаймын, шығармашылық табыс тілеймін, өмірлері мәнді сәнді болсын. Үлкен рахмет, ортамыздан табылып, мазмұнды сұхбат құрғаныңызға, жасап жатқан жұмыстарыңыз жемісті, табысты, нәтижелі болсын, аман сау болыңыз. Қадірменді көрермен, біз бағдарламамыздың бүгінгі шығарылымын осы тұстан тәмамдаймыз. Құрметті қалам иелерін бүгінгі мерекемен тағы да құттықтай отырып, ерен еңбектеріңіз бен есімдеріңіз жұлдыздай жарқырай берсін деген тілек білдіреміз. Егемен еліміздің жарқын белесінің жаршысы бола беріңіздер. Жазарларыңыз көп, қаламдарыңыз қуатты, сөздеріңіз өтімді, еңбектеріңіз жемісті болғай, амандықта жүздескенше сау-саламатта болыңыздар.